Бисмилла, альхамдулилла, уассалату уассаламу аля расулилла. Біз таджвидті Құран сабағын арға жалғастырамыз. Біз бүгін Құдай қаласа Бақара сүресінің 17-ші аятынан бастап 20-ші аятына дейін оқитын боламыз. Сонымен қатар таджвид бойынша талқылайтын боламыз. Ал ондай болса арға кеттік. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ أَوْ كَصَيِّبٍ مِّنَ السَّمَاءِ فِيهِ ظُلُمَاتٌ وَرَعْدٌ وَبَرْقٌ يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير Садақаллахул азим. Жақсы, бәрекелді. Кішкене жерде уалауша Аллаху лазахаба бисамъихим деген жерде шатысып қалдық. Жарайды. Біз алпылай түсіндіңіздер ғой, қалай оқылатындығын. Енді ары қарай тәжвид бойынша талқылайық. Бірінші аят, бірінші болғанда 17-ші аят. Масалухум. Масалухум бұл жерде са. Сақау әріптестер. Бұл сақау әріп, сондықтан оны мәсәлухум деп сақау қылып айтамыз. Сықырмаймыз және, кейбіреулер сықырқып шығаруы мүмкін. Мәсәлухум деп ше, қате ол. Мәсәлухум болады. Кәмәсәлі ләзі стәуқады. Бұл жерде, кәмәсәлі, бұл жерде сақау. Кәмәсәлі ләзі, қараңыз, кәмәсәлі ләзі негіз ше, мәт бар. Бірақ, бұл келесі сөз истауқада деген сөзбен байланысып жазылған кезде, байланысып оқылған кезде, я оқылмай қалады екен. Кәмәсәлил ләзі истауқада деп оқып кетеміз. Бұл жерден мән беретін истауқада. Истауқада дегенде син, рахауа сипаты бар, ұзақ ұстаймыз. Истауқада, тауқада, вау, не? Бұл, бұлда да рахауа сипаты бар. Лин әріп, рахауа сипаты бар, сондықтан ұзақ растаймыз. Кәмәсәлі ләзіз тауқады нәрін деп. Енді қоф жуан оқылады, білесіздер. Қады, қада де кеті мүмкін. Истауқада деп айт кетпе өрек. Қады болады. Жуан әріпті, қаракатты жуан болады. Чиншке әріпті, қаракат чиншке. Араластырмаймыз. Нәрін фәләммә. Нәрін дегенде мәт табиғи бар. Нәрон, бұл жерде нәрон негізі тануин кеп тұр, ән деген. Бірақ бұл иқфа болады бұл жерде. Нәрон фәләммә деп фәрпінің махражына жасырып оқимыз. Фәләммә, бұл жерде фәләммә әдәт деген жерде мәт мунфасил бар, қарасаңыздар. Өйткені мәт тұр ғой жерде, фәләммә деген мәт, иә. Сосын әдә деген жерде келесі сөзде бірінші әріп хамзамен басталып тұр, сондықтан бұл жердегі мәт фәләммә деген жердегі мәт мунфасил болады. 2 4 6 харакат мөлшерінде созамыз. Әдәт, бұл жерде әдә деген жерде мәт мәт мутасил, өйткені әдәт деген бір сөз,
Онда бір сөздің ішінде мәт әрпінен кейін хамза келіп тұрғандықтан бұл мәт, мәт муттасил болып 4-5 харакатты жерде созу уәжіп. Мә хауләху, мә деген мәт табиғи, хауләху деген жерде кішкентай мындай вау тұр, кішкентай вау. Бұл ненің белгісі? Бұл мәт сыйла деп есептеледі. Мәт сыйла, енді мәт сыйланың қайсысы бұл? Мәт сыйла суғро екен. Өйткені келесі сөз хамзамен басталып тұрған жоқ, зәл әрпімен басталып тұр, көрдіңіз ба? Сондықтан бұл жерде егер де хамза басталған болса келесі сөзде, онда бұл жердегі мәт мәтсилә кубро болу керек еді. Кубро 2-6-4 харакат мөлшерде созуға болады. Ал бұл жерде хамза келмегендіктен, зәл келгендіктен, яғни хамзадан басқа әріп келгендіктен мәтсилә суғро болады. Ол екі харакат мөлшерде созылады. Сондықтан мә хауләху деп екіге созу керек бұл жерде. Зәхәбәллаху, зәхәбәллаху. Бұл жерде ләм жуан оқылады. Зәхәбәлләху деп айтпаймыз. Зәхәбәлла. Алла сөзіндегі ләм жуан оқылады. Неге? Өйткені алды фатхалы болып келіп тұр. Бинурихим. Бинурихим. Бину деген жерде вау мәт табиғи. Ватәракәхум. Ватәракәхум. Ра жуан оқылады. Ватәракәхум деп кептейміз. Ватәракәхум деп оқымаймыз, я. Жіңішке әріпті жіңішке, жуан әріпті жуан қылып оқылу керек. Фи зулуматил ла юбсирун. Фи деген жерде мәт табиғи. Зулумат. Зулума мәт табиғи. Зулуматин негізі. Бірақ ләм әріп кеп тұрғандықтан идғом жасалады. Идғом жасалып, ғұннасыз оқылады. Зулуматил ла юбсирун. Юб мәт. Мәт деп мұға қалқала. Юб тербетеміз. Юб сирун деп. Мәжде лә деген жерде мәт табиғи бар. Юб сирун. Тоқтасақ осы жерде. Онда вау әріп бұл жердегі. Мәт арит болады. 2-4-6 харакат мөлшерде созылады. Ал егер тоқтамай арға жағастырып кетсек. Юб сирун деп келесі сөз, келесі аятпен. Онда вау мәт табиғи болады. Ары қарай. Суммум букмун. Суммум деп тұр, я. Суммун негізі мына жерде тануин. Ун суммун ғой негізі. Ун н. Бірақ неге мына жерге мим беріп қойған? Құранда осы белгі беріп қояды. Мим, кішкентай мим белгілеп қояды. Бұл кішкентай мим бұл жерде иқлап ережесі орналатындығын білдіру үшін қойып қояды әдейі. Суммун букмун. Қараңыз. Келесі өйткені тануиннан кейінгі әріп бә әріпі келіп тұр, көрдіңіз ба? Букмун деген жерде. Сондан бә әріп кездескен кезде тануиннің нунын біз мимге айналдырып ғұннамен оқимыз. Суммум букмун деп. Түсінікті? Букмун. Бук дегенде кәф әріпі білесіздер, сукунды болған кезде әсіресе хам сипат бар бойында. Букмун. Сонымен қатар бұл хамс боп, яғни дыбыс шығады, бірақ шидді не істемейді. Әріптің дыбысы жалғаспайды, бірақ дем шығады, дем шығады. Букмун. Ары қарай умюн. Бұл жерде букмун дегенде ун тануин ашық анық оқылады, өйткені айн әріпі келіп тұр, исхар бұл жерде. Умюн фахум. Умюн. Умюн. Умюн негізі, бірақ фә әріпі келгендіктен ихфа қылынады. Умюн фахум деп оқимыз, яғни фә әріпінің махражына жасырып оқимыз тануиннің нунын. Фахум мим жалпы сукунды болған кезде әрқашанда жаңағы бәйния сипаты бар бойында, сондықтан орташа деңгейде ұстаймыз. Фахум ла яржиун. Ла дегенде мәт табиғи. Яру. Яру дегенде ро жуан оқылады. Я жіңішке оқылады. Яру деп айтпаймыз. Яру. Яру деп оқып кетуге болмайды. Яржиун. Тоқтасақ бұл жерде мәт табиғи болмайды, мәт арит болды. Тоқтасақ, мәт тоқтамасақ мәт табиғи. Әу кәсойибим минәс сәмә. Бұл жерде қараңыз. Әу дегенде вау бәйния сипаты бар бойында.
Әу кәсайибим минәссәмәи. Кәсайибин. Сайиб. Мына жерде шәддә бар иә. Кәсайибин. Әсілінде сайибин ғой негіз. Бірақ тануин миммен жоққандықтан бұл жерде идғом жасалады. Кәсайибим минәссәмә деп мимге айналдырып жібереміз. Кәсайибим деп шәддәмен оқимыз. Минәссәмәи. Минәссәмәи дегенде сама мәт. Бұл мәт табиғ мәт не болады? Мәт муттасил болады. Өйткені сама-и деген сөз бір сөз. Хамза мен мәт әріп бірге келіпті бір сөзде. Фихи. Фихи дегенде я бұл жерде мәт табиғи. Фихи зулумату. Қараңыз. Фихи деп. Бұл жерде созамыз ба? Жоқ. Фихи болсақ. Мына жерде мәт сыйла шықпайды. Фихи деп созбай айтамыз. Фихи алдында бірінші нау созылады, мәт табиғи болды. Бірақ хи деген созылмайды. Зулумату ва ра'ду. Зулумату. Қараңыз, зулума дегенде мәт табиғи. Зулума ту тун ғой негізі. Бірақ вау әріп келгенде идғом жасалады бұл жерде. Зулумату деп тануиннің нунын ваудың ішіне кіргізіп жіберіп оқимыз. Зулумату варааду. Варадун негізі. Вара дегенде айн деп сәл ұстаңыз. Өйткені бейне сипат бар бойында. Варааду ва барқуй. Варадун мына жерде. Бірақ вау кеп тұрғандықтан мына жерде кеп тұрған сияқты. Зулумату деген сияқты. Сөйтіп радун дегендегі тануиннің нунын ваудың ішіне кіргізіп оқимыз. Шәддәлі қылып. Ра'ду ва барқун. Я негізі. Ва барқун. Мәжде ескертетін нәрсе, ва дегенде, ва барқун дегенде, ро жуан оқылады, қоф жуан оқылады. Сондықтан, бірақ бә жіңішке оқылады. Ва бә, ва барқун деп айту керек. Ва барқун деп оқып кету қате. Ва бар деп айту болмайды. Ва барқун. Иә? Енді, ва барқун, тануин кеп тұр, ун деген. Бірақ, енді ун ғып оқимыз ба, жоқ әлде идғом жасаймыз, идғом жасайды екенбіз. Өйткені келесі сөз ямен басталып тұр, көрдіңіз ба? Яджалуна деген сөз я әрпімен басталғандықтан тануинді яның я әрпінің ішіне кіргізіп жіберіп оқимыз. Ва барқун яджалуна. Түсіндіңіз ба? Ва барқун яджалуна. Яджалуна дегенде яджа тануин сукунды болып тұр, джим әрпі. Джим әрпі сукунды болған кезде қалқал болады екен де, яджа деп айтамыз, көрінді, тербетеміз. Яджа'алуна деп айтамыз. Яджа'алуна. Луна дегенде вау, мәдәріпі, мәттобиғи. Әсабиғахум, әсабиғахум. Жүрде ә, хамза кеп тұр, ә, ә деп айтамыз, әсабиғахум. Са жуан әріп, сонымен қатар, мәдәріп кеп тұр, ол мәттобиғи болады. Әсабиғахум. Я фи азанихим фи дегендегі мәт әріп не болады? Келесі сөз хамзамен басталып тұрғандықтан бұл жердегі мәт әріп фи дегендегі я бар ғой, я әріпі мәт әріп сол мәт мунфасил болады. Фи деп біз мәт мунфасил қып 2 4 6 харакатын өшеде созуға болады. Азанихим қинаға мән беріңіз. Хамзадан кейін мәт әріпі кеп тұрғандықтан бұл мәт бәдел болады. Мәт бәдел екіге созылады, білесіздер. Әзәнихим, зә дегенде де мәт табиғи бұл жерде, екі харакат мөлшерде созылады бұл да. Әзәнихим минәссауаиқи. Қараңыз. Әзәнихим минәссауаиқи. Әзәнихим ғой, негізі мим сукунды болып тұр. Келесі сөз харакатты менмен басталып тұр. Екі мим бірге жоғалып қалып тұр. Біреуі сукунды, екіншісі харакатты. Ондай кезде екеуін идғом мислайни болады екен де, мутамасилайни дейді ғой. Яғни екі егіз әріптері қатар келіп қалса, бірінің ішіне бірін кіргізіп, енді егер әрине біріншісі сукунды, екіншісі харакатты болса, онда бірін біріне кіргізіп, идғом қылып оқу уәжіп екен міндетті түрде. Әзәнихим минәссауаиқи деп айтуға болмайды. Арасын қосу керек. Әзәнихим минәссауаиқи деп
кіргізіп, идғам қылып, шәддалап оқимыз. Минас саваиқи. Қараңыз, бұл жерде сот жуан. Минас саваиқи. Сава дегенде мәт табиғи болады. Айқи. Қаф жуан. Айқи. Қи. Бірақ қи деп айтпаймыз. Сәл ғана қи деп сәл ғана жуандатып оқимыз. Саваиқи. Жалпы негізі айта кететін нәрсе осы жерде жуан әріп жетеу, иә. Хо, сот, дот, то, ло, ай, ғой, хоф. Енді осы жерде жуан әріптердің өз бөлінеді. Мысалы, ең күшті жуан әріптер олар сот, дот, то, ло әріптері. Олар ең күшті жуан әріптер. Олар тіпті харакатты касрал болған күннің өзінде жуан оқылады. Мысалы, дойзе деген сияқты. Ешкінде дойзе деп оқымайды. Дой деп касраның өзі жуан оқылады. Ал қоф, ғойн, хо әріптері, олар жуан әріп болғанмен де, бірақ касрал болған кезде сәл жіңішкерірек болып оқылады екен да. Мысалы, қиля деген сияқты. Қойла деп оқылмайды. Дәл сол сияқты минас саваи қой деп айтпаймыз. Минас саваи қи бола салады. Қи, қи. Қатты жуандатпаймыз. Хазарул маут. Хазарул ро жуан оқылады. Маут. Мынаны тоқтатып болсақ, вау әріпі бұл жердегі сукунды. Бұл лин әріпі есептеледі. Неге? Өйткені вау сукунды болып, алдыңғы әріпінің харакаты фатха болатын болса, онда ол лин әріпі есептеледі. Ал қараңыз, лин әріпінен кейін сукун арит келетін болса, яғни осы жерден тоқтайтын болсақ біз, онда бұл лин әріпі мәт лин болып, 2, 4, 6 харакатын жерде созуға болады. Жалпы. Тоқтаған кезде пайда болады мәт лин. Ал егер тоқтамасақ, маути деп оқып кетсек, хазарул маути деп. Онда ешқандай не шықпайды, мәт шықпайды. Маути деп, маути деп сәл вауға ұстаймыз. Яғни бұл өйткені рахауа сипаты бар бойында. Хазарул маути валлаху мухитум деп жалғастырып кетеміз. Жақсы. Джим әріпін білесіздер. Бұл жерде тоқтауға да болады, тоқтамай қоюға да болады. Сондай белгі. Валлаху. Валлаху дегенде Алла сөзінің ләмі жуан оқылады, өйткені алды фатхалы болып кеп тұр. Валлаху мухитум. Мухитун дегенде яй мәдәріп мәт табиғи болады. Мухитум бил кафирин. Мухитун ғой негізі, тануин. Мухитун бол керек. Бірақ бә әріпі келіп тұр тануиннан кейін. Сондықтан бұл жерде нунның тануин тануинді жаңадан ашып оқымаймыз. Мимге айналдырып жібереміз. Мухитум деп мығып жібереміз. Сондықтан мимнің белгісін жазып қойған мына жерге. Мухитум бил кафирин. Иқлап ережесі орналады. Стаймыз. Мухитум бил кафирин. Жақсы. Кафирин дегенде мәт табиғи. Кафирин. Тоқтасақ мәт арит болады. Тоқтамасақ мәт табиғи болады. Я әрпі. Якадул барқу. Қараңыз. Якадул. Яка дегенде мәт табиғи. Якадул барқу. Бә жуан оқылмайды. Бә жіңішке. Барқу. Ро-джуан, бәр-ку, яқ-тофу, яқ-тофу, хо-джуан, яқ-тофу, я? Жақсы, әбесарахум, әбесарахум, бә, сукунды оғандықтан қалқала қып тұпстаймыз. Әбесарахум, са дегенде мәт табиғи болады. Сил мағнасы, соля деген, сил деп тұрадыға, бұл тоқтау белгісі, яғни бұл белгідің тұсында тоқтауға да болады, тоқтамай қоюға да болады, бірақ тоқтамай қойған абзалдырақ. Күллема ада әләхум, күллема дегенде мәт мұнфасил болады, өйткені келесі сөз хамзамен басталып тұр. Ада әләхум, ада ә деген ол бір сөз, сондықтан бұл жердегі мәт, мәт мұттасил болады. Хамза мен мәт екеуі бір сөзде болғандықтан. 4-5 харакатымен жүрді созу бәжіп. Ләхум мәшәу. Ләхум мәшәу. Бұл жерде 2 мим бірге жолқап тұрға. Бірінші сукунды, екінші харакат. Идғом мислейни. Екеуі бірге қосып, шәддәмен, идғом ғуннамен оқу бәжіп. Ләхум мәшәу фейхи. Мәшәу дегенде, вау, сукунды оптыр. Яғни, рахава сипат бар бойында. Фи дегенде я мәт табиғи. Екі сөз аламыз.
Фихи ва иза, ва иза. Хамза мұтпаңыздар. Ва и, и де оқылады. Ва иза азлама. Ва иза дегенде мәт мун фасил. Өйткені келесі сөз хамзамен басталып тұр. Азлама. Жуан, зо жуан оқылады. Сонымен қатар зо әрпінің бойында рахава сипаты бар. Ұзағырақ ұстаймыз. وإذا أظلم كنز أظلم دب وإذا أظلم أظلم دب وقت تيمز أظلم دب سهل ستايمز سهل بوغاندا زغرق ستايمز يتكن بول رخوا سيبات فار بويندا أظلم عليهم قاموا عليهم ميم سكون بوغاندا بريمز بينية سيبات فار بويندا سهل زغرق سهل ستايمز دوسن قاموا قا ديجن دي مات طبيعي مو мәт табиғи болады. Бұл тұста джим тоқтауға да болады, тоқтамай қоюға да болады. Вәләу шә Аллаху. Вәләу шә дегенде мәт муттасил. Өйткені шә деген бір сөз. Вәләу шә Аллаху ләзәхәбе. Ләзәхәбе би сәмәйхим. Мим. Бәйне сипат бар бойында. Мим сукунду мим болганда. Ва абсарихим ва аб калкала са мат табиги рихим. Байния сипат бар. Инналлаха ала ин кыз нун шаддал болган кезде гуннаның ең акмал болатын кезі. Гуннасын ең күшті болатын кезі. Сондан инналлаха деп нақты барынша шығарамыз. Инналлаха. Аллах сөзі жуан оқылады. Ләм, ләмі. Өйткені алды фатхалы оқып келіп тұр. Әлі мәт табиғи. Күлі шейін қадир. Күлі шейін қадир. Сонда шей дегенде я не болады? Бұл рахава сипаты бар бойында. Ұзақ ұстаймыз. Шейін қадир. Енді шейін дегенге келсек, тануин, бұл жерде иқфа ережесі орналады. Өйткені келесі сөз, жалпы тануиннан кейін, қоф әріп келіп тұр көріңіз. Сондықтан бұл қоф әріпінің ішіне махражын жақындатып оқиымыз. Жасырып соның жаңағы сукун нунды, тануиндағы сукун нун бар, оның іздегі. Соны қофтың махражын жасырып оқиымыз. Сол кезде ауыз бөлігі толықтай жабылады, ауыздан ешқандай дыбыс шықпау керек. Шейін қадир. Түсінікті, иқфасы күшті болады. Қадир. Тоқтасақ, мәт, бұл жерде мәт, я әрпі, мәт арит болады тоқтасақ. Тоқтамасақ, қадируй, қадируй деп арға жағастырып кетеміз. Ол кезде мәт табиғи болады. Я әрпі. Тоқтама жағастырсақ келесі аятпен. Сол онда қадирун ғой негізі. Онда келесіне я әрпі тұр ғой. Соған тануиннің нуны я әрпінің ішіне кіргізіліп оқылады. Яғни қадируй я айюхан насу деген сияқты. Түсінікті? Не осымен біздің сабағымыз аяқталды. Субханакаллаһумма ва бихамдика нашһаду ан ла илаха илля анта нәстағфирука ва нәтубу илайка.